Әрбір қадамын назарыңызда ұстап, қолдап келе жатқаныңызды білеміз. Жалпы, мұндай қадамның астарында қандай мән бар? Мәні терең, себебі мен жалпы жастарды қолдап жүрмін, үнемі айтып жатырмын: мемлекетіміздің келешегі жастардың қолында. Бұл жай ұран сөз емес, бұл біздің басты саясатымыз. Сондықтан келешекте де біз жастарды қолдаймыз, жәрдем береміз оларға. Әсіресе дарынды жастарды біз қолдауымыз керек. Кеше ғана мен мұғалімдерге, ұстаздарға марапаттарды бердім, сөзімде айттым: мұғалімдер қоғамымыздың озық тұлғалары, сондықтан олар дарынды жастарға білім беріп жатыр. Сондықтан жастар болсын, мұғалімдер болсын, біз қолдаймыз, мемлекет қолдайды. Ол бір. Екіншіден, кеше ғана мен айттым, ұстаздар қоғамымыздың басты кейіпкері болу керек. Бұл жай сөз емес, бұл саясат. Сондықтан оларға жәрдем беріп, мұғалімдердің, ұстаздардың беделін